Достар, бірнеше күн бұрын мен жапондық 100% табиғи өнімдер жайында ақпарат берген болатынмын. Сол жерде мынандай пікір келіпті: «Ербол мырза, удай қымбат», – деп жазыпты. Ербол мырза, тыңдаңыз, бұл өнімдің қымбаттығы сізге бұл жапон елінен келетін өнім. Біріншіден, жапондық сапаны білеміз, иә. Жапондардың ұзақ өмір сүру құпиясы осы өнімдерде. Мен, мысалға, осы өнімдер арқылы бірнеше нәтиже көріп отырмын. Мен онкология щитовидный железаны жазып отырмын, үшінші стадияны. Менде аутоиммунный ауру болып кеткен. Менің сол аяғымда эндопротезирование, оң аяғымдағы артроз третий стадияны жазып отырмын. Менде қан қысымы өте жоғары болатын, мен коронарография қабылдаған болатынмын. Қазір давление дегенді ұмыттым, қан қысымының не екенін ұмыттым. Менде жировой гепатоз болатын, бауырымды емдедім. Өттің протоктары жабық болатын. Өт асқазаныма тамбағандықтан, менің асқазан ішек жолдарымда проблема болатын. Менде бүйректе, жаңағыдай бүйрегімде, бір бүйрегімде майда тас, бір бүйрегімде құм болатын тұғын, содан жазылып отырмын. Мен псориаздан жазылып отырмын. Қараңызшы, мен бүкіл акцентті онкологияға жұмсап, мен бірнеше аурудан жазылып отырмын осы өнімдерден. Сол себептен де бұл өнім 100% жұмыс істейді. Егер де сіз бір ауруыңызға ішіп, бірнеше ауруыңыздан жазылам дейтін болсаңыз, бұл өнімдер клеткалық деңгейде жұмыс істейді.